Өткен аптаны қорытындылап, алдағы демалыс күндерін жоспарлап үлгерген көрерменге қайырлы күн дейміз. Еліміздегі ең пайдалы бағдарлама ұсынар кеңестер кәдеңізге жарасын. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз мармелад қосылған шоколадты печенье пісіріп, шәйнектің қағын кетіру әдістерін үйренеміз. Балаларға арналған орындық түрлерін таңдап, ноутбукты үй жағдайында жөндейміз. 55-37-76 біздің байланыс нөміріміз және барлық әлеуметтік желі тек сіздер үшін жұмыс істеп тұр. Хабарласыңыздар, біз күтеміз. Иә, көп қайната бергендіктен шәугімнің ішіне қақ тұра бастайды. Иә, оны біз жақсы білеміз. Оның кейбірі қатып, қабырғасына жабысқан судың хлоры десе, кейбіреуі тұз дейді. Тіпті кейде шәугімнің ашып, осыған қайнаған су таза бола ма, жоқ па деген ойға келесің. Әрине, оны тазалау үшін біраз күш керек. Не пышақпен, қырғышпен оны тырналайсың. Не шәугімді еден үстіне соққылайсың. Бірақ бұл әдіс арқылы нәтиже шығады деп айту қиын әрине. Ал сіз қандай әдісті пайдаланасыз? Қақты қалай кетіресіз? Тәжірибеңізбен бөлісе отырыңыз. Ал мен ортаға алғашқы біздің қонағымызды шақырайын. Біздің тұрақты қонағымызға айналып кеткен сұлу да әсем сымбатты қыз Әлия Дәулетбаева келіп отыр екен. Әлия ханым, келе қойыңыз. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Қош келдіңіз, Әлия. Түрлі өтсеңіз болады. Әлия, ару қызы сен деген тамаша Роза біздің қуаныш қызы Рымбаеваның айтатын әні маған қатты ұнайды. Нағыз сол Әлия қызымыз сияқты батыр болсын, өжет болсын, қайсар болсын деп атанаңыз қойған ғой шамасы. Әрине. Нағыз Әлия. Менің анамның аты да Мәншүк. Мәншүк батыр қызбыз. Ой, үйде. Мәншүк пен Әлия лайым әрқашанда қандай да бір жағдай болмасын, қандай да бір ситуациядан сондай бір ешқандай бір кідірмей нағыз Әлия мен Мәншүк сияқты кететін дейсің. Иә, солай шығуларыңызға мен тілектеспін. Әлия, мен сізді көргеніме қайтадан қуаныштымын. Сіздің алдыңызға мынау алжапқышты бай. Сіз былай да тағып алсаңыз болады, оны аса бір. Сіз қазір тамақ дайындамайсыз ғой? Міне. Етегіңізге там кетпесін. Біздер енді білеміз, көне енді қазақпыз ғой, шай ішеміз жаңағыдай. Сондай кезде мына шәйнектерімізге қақ тұрып қалады. Соны біздер апта сайын негізі тазартып тұру керек екенбіз. Мысалға ауылдық жерлерде біздер құдықтардан су аламыз. Сол кезде біздер көбіне көп сол құдықтан келген суды құя саламыз. Бұнымыз дұрыс емес екен. Біздер фильтрді қолдану керек екенбіз. Фильтрді қолданып, сосын барып, шәйнекке құйып, қайнатып, қайнататын болсақ, жаңағыдай қақтар ешқандай тұрмайды. Енді әрине енді қалалық жерде тұрғындарға жаңағыдай енді хлор тұрып қалады ғой. Біреулер хлор дейді, біреулер тұзды су дейді, түрлі. Сондай болмас үшін жаңағыдай оларды деген кетіру үшін түрлі әдістер бар. Соны қазір көрермендерге бір кеңестер беремін. Қандай әдістер екен? Маған да қызық болып тұр әрине. Барлығымызда диспенсер қолданады, кейбіреулері, кейбір жандар арнайы фильтрдан өткен суларды пайдаланады. Ол фильтрді қойсаңыздар, оның өзінің счетчик айналып тұрады, ал диспенсер тағысын тағы басқа. Сондықтан енді барлығында ондай дүние болмауы мүмкін. Қарапайым краннан келген суды қолдануы мүмкін, кім біледі? Әркімде ондай мүмкіндік жоқ қой. Сондықтан шәйнегімізде, шәугімінің ішінде аппақ болып, қақ, тот дейсін, тағысын тағы басқа. Анау хлорлар қатып қалса, оны қалай тазалаймыз? Оны іше берген зиян, әсіресе баласы бар үйлерде түптен зиян, кішкентей баланың іші ауырады деген сияқты. Сондықтан біз қазір тазалаудың әдісін көрсетеміз Әлияның көмегімен. Ал енді қазір көріп отырған көрермендеріміздің өзінің кеңесі болса, қолданып жүрген бір тәсілдері болса, хабарласын. Біздің байланыс нөміріміз жұмыс жасап тұр. Тікелей эфирдеміз. Ал бастайық, Әлюш. Так. Мына шәйнектің іші көріп тұрсыздар.
қаққа тұрып қалған, қақтары тұрып қалған. Так, бізде бірінші осыны. Қолыңызға ана қолғап киіп алыңызшы, міне, сіздің қолыңызды. Эксперимент ретінде енді бірінші жаңағыдай лимонная кислота ғой, міне, лимон қышқылы. Лимон қышқылы жаңағы деген арзан тұрады өзі. Осыны біздер қосайық. Сосын көрейік, қандай болып шығатын. Так, мына жерге салайық. Лимон қышқылын суға саламыз ба қайнап тұрған? Әлде біз қанжылым суға сала берсек бола ма? Біз оны алдын ала қайнатып қойған болатынбыз. Сосын енді салып, енді қайтадан қайнатамыз. Жақсы, түсінікті, қазге қоя қойыңыз. Бірақ мында деген көп қабатты, жаңағыдай қақтар көп қабатты, біздер деген 2-3 рет қайнатуымыз керек. Я лимон қышқылын болсын, я уксусты болсын, жаңағыдай 2-3 рет салып, қайнатып, содан кейін барып бұл кетуі мүмкін. Жаңағы себебі деген бұл өте қалың қақ. Біраз қайнатқаннан кейін барып кетеді дейсіз ғой, бірден кете қоймайды. Түсінікті, жақсы, онда қайнай берсін. Келесі біздің тәсілімізге көшейік. Келесі тәсіліміз бұл алма. Алманы сыртын ашып, осы банағы электр шайнек өзімізге салып, оны да бір қайнатып көрсетейік көрермен. Ішін қазір көрсетейін. Қай әдіс жақсы өздеріңіз көріп, жаңағыдай бағасын бер, өзіміз қолданып деген ойдамыз. Міне, іші ақшылдау болып тұр. Оның ішін біз қазір қалай тазалайды екеміз, әлі өз айтып береді. Алманың сыртына ашыдық, кейін түгелімен салып жібереміз бе? Түгелімен салып жібереміз. Сосын жаңағыдай картопты да салып жіберейік, бірталап бірге. Негіз екеуінде қайнатуға болады бөлек-бөлек, бірақ дегенмен мен бірге салып жіберемін. Бұның тоғына әсер етпейді ма? Әсер етпейді. Зиян емес, иә? Зиян емес. Мысалға деген бұл жаңағыдай, мынаған уксус келмейді мысалға, мынаған құюға. Себебі бұл электр, да? Электрический чайник. А бұнағы жаңағы қалай еді? Шайникіміз, иә, газге қоятын шай ғойымыз. Иә, соған деген уксусының кислотасын қойып, оған салатын болсақ, оған ешқандай зияны жоқ та. Ал қайнайды. Қанша минут қайнатамыз? Өз қайнағанша қайнасын. Қашылдап қайнасын. Жақсы, түсінікті. Осы ретте я ақпарат айта өтейін. Қақтан арылу үшін қыз келіншектеріміз көптеген химиялық заттарды пайдаланып жатады. Міне, өздеріңіз бақылап отырсыздар, десе де тұрмыста қолданып жүрген заттармен ақ зиянды қақтан арылуға болады. Бірінші әдіс, ыдыстың түбіне қақ жиналмас үшін оған су құяр алдында ыдысты сірке суы қосылған ыдыспен шайып алыңыз. Тағы бір әдіс, ыстық суға бір кесек аспирин. Кәдімгі аспирин салып ерітеміз. Оны шәугімге құйыңыз, бір сағат ішінде қақ еріп жоқ болады. Міне, осы әдісті де пайдаланып көріңіз. Біздің қазір көріп отырған көрермендеріміз байланыс нөміріне хабарлассын. 55-37-76 тікелей эфир нөмірі. Осы ретте хабарласқан алғашқы көрерменіңіз бар екен. Алло, қайырлы күн. Алло. Иә, сәлеметсіз ба, тыңдап тұрмыз сізді. Сәлеметсіз ба, Нұрбекен ханым. Сауыңыз қалай? Кешегі осы мейрамыңызбен құттықтаймын сізді. Мен Түркістан қаласынан хабарласып тұрмын. Тыңдап тұрмын. Есіміңіз кім? Мен есімім Айнұр. Айнұр, сіздің мерекеңізбен құттықтаймын. Сіздердің шағымды қалай сарпылауын жаңа тәсілдерін көрсетіп жатырсыздар ғой. Менде бір кішкене бір тәсілім бар еді, сіздермен бір бөліссем ба деген ой келді өзіме. Мен постоянно сіздердің жаңағы бағдарламаларыңызды көріп сөйтіп отырамын үнемі. Мен жаңағы ана газға қойып тұрған шәугімдеріңіз бар ғой. Иә. Сіздер лимонная кислота деп жатырсыздар, басқа да тәсілдер деп жатырсыздар. Мен соны газға бір 10-15 минутқа құр өзім сусыз қоямын, астын газын жағамын. Анау қанша қалыңдықта болса да тұрт-тұрт-тұрт жарылып өзі түседі да қалады. Мен ондай ешқандай лимонның ішінде қоспаймын. Суда құймайсыз ба? Шәугімді өзім газдың үстіне қоямын. Қанша қалыңдықта болса да өзі түседі. Мен солай тазалай аламын. Шәугім өзі. Мен соны бір сіздермен бөлісейін дегеннен. Менің әжемнің жасаған тәсілі есіме түсіп тұр, бірақ шәугіміңіз бүлініп қалмады ма? Жоқ, еш нәрсе болмайды. Сыртын бір қолмен жуып аламын.
Тамаша, көп рахмет. Айнұр ханым, міне қарапайым ғана тәсілді айтып өтті. Біз жасап қойып қойған мынау пештегі шаугымыз бар ғой. Оның қатты қағын қалай кетіруге болады? Суда қоспайды екен, анау лимон қышқылында қоспайды екен ешқандай. Жай ғана өзін тарсылдатып қайнатады, сонда ол қақ өзі түсіп қалады. Есімде кезінде сондай бір ауылда апаларымыз сол тәсілді пайдаланатын. Қазіргі кезде дұрыс айтасыз, бірнеше химиялық қоспалар толып кетті ғой, соның арқасымен кетіреміз деп кейде құртып алатын жағдайға тап боламыз. Міне, тамаша бір тәсіл. Сізге көп-көп рахмет, Айнұр ханым. Біздің шәйнегіміз қайнады. Оны енді пышақпен қырғанда деген щеткімен құру керек, жаңа чүжі тазалау керек. Біздің кішкене деген тағы да қайнату керек сияқты. Енді мен негізі уксус қосқым келіп, бір себебі осы ең жақсы әдіс сияқты. Сірке суы? Сірке суы, иә. Қанша қосамыз? Кішкене ғана абайлаңыз мұрныңызды. Жаңа деген 1 литр су болса, 1 литр негіз уксус қосу керек. Бізде жаңағыда енді кішкене көп емес, жаңа 0.3 литр. Кішкене ғана қоса саламыз. Кішкене қосайық. Болды, жететін шығар. Иә. Осы жаңағыда реакция ұласып, жаңағыдай өзі қазір қайнайды негізі. Енді мынау алдымда күнделікті ішіп жүрген газдалған су, кола. Кола. Ол не үшін қажет? Коланы біздер білеміз, жаңағыдай өзіміз енді асқазан толып кеткен кезде ішкенде осы пайдалы да, жаңағыдай бір америкалық жерлерде жаңағы деген осылай сияқты менің ойымша. Асфальтты тазалайды дейді. Ал енді ойлаңызшы, еттерді асфальттар тазалаған нәрсе адамның ішіндегі асқазанын не істейді ол? Сондықтан ойланған дұрыс балаларға, үлкен тіпті қандай жастағы адамдарға болсын, мен осы газдалған мына қара суды, коланы ішуге менде өз басым кеңес бермеуші едім. Өйткені сіз өздеріңіз білесіздер, қаншама эксперименттер жасалынған, бұл коламен асфальт дейді, ет дейді, сүйегін дейді, қаншама құрамында химиялық зат бар. Мен әрине ол компанияға қарсы емес, бен әрине бизнес баяғыда тұрып аяғына нық тұрған, қаншама жылдан бер келе жатқан сусын, дей тұрған мен әрине шешім қабылдау өзіңіз. Өзіңіздің денсаулығыңызды қатты күтем десеңіздер, ойлайтын болсаңыздар, бұл сусынды ішпегендеріңіз дұрыс. Ал енді ақпарат айта өтейін, қайнамаған суға қарағанда қайнаған су нақты тез жинайды, қақты тез жинайды. Сондықтан ыдыстың ішіне су қалдыруы әдетке айналдырмаған жөн. Суды қайталап қайнату кезінде қақ екесе жылдам түзіледі. Ал оны болдырмау үшін қосар алдында суға бір шым-шым тұз салып жіберіңіз. Тұз зиянды заттарды ыдыратып жіберуге жақсы көмектеседі. Міне мынандай қарапайым тәсілдермен қақты тазалауға болады. Ал енді айтып өтіңізші, не істейміз? Біздер деген жаңағыдай енді біздің Электрлі шайнегіміз ішінде банада картобымыз бар, алмамыз бар. Ол да кішкене кетірді, қақтар түсіп бәтір. Кейін жерде қарасаңыз өзіңіз. Жаңада енді егерде шайнекке осы коланы құямыз, жаңада 1 литрім болса. Сусыз ба? Сусыз өзім құямыз. 1 сағатқа, 2 сағатқа қойып қойға болады. Немесе оны қайнатуға да болады. Қайнатқан жақсы реакцияласып, жаңағыдай қақты кетіреді дейді. Тамаша. Әлия ханым, көп рахмет сізге. Біраз ақпарат айта өттіңіз. Алма, картоп, сірке суы, лимон қышқылы, коланың көмегімен біздің уақытымыз шектеулі секундтар санаулы. Әттең, тағы да әрі қарай жалғастырамыз деп ойлаймын. Сізге көп-көп рахмет. Осы әрқашанда көктемде қолпырып жүріңіз. Көп-көп рахмет сізге. Сәлден соң кондитер маман мармелад қосылған шоколадты печенье әзірлейді. Арнадан алыстамаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Ұлттық арна көрермендері, бұл бірге таңдаймыз бағдарламасы. Біз сіздермен дүйсенбіден жұмаға дейін күнделікті сағат 1 мен 2-нің аралығында тікелей эфирдеміз. Бүгін күн жұма. Барша мұсылман бауырларға жұма мүбәрәк болсын деген біледі. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Бір кесек шоколадтағы калий, кальций, минералды заттар мен дәрумендердің мөлшері бір жасыл алмадағыдан
артық. Сіз бұл туралы естіп едіңіз? Сондай-ақ, тіс дәрігерлерінің шоколад тіс жегісіне әкеп соғады деген пікірі де жалған болып шығыпты. Ал зерттеулердің нәтижесінде какао майының құрамында антисептиктік әсерге ие заттардың бар екені дәлелденген. Олар эмаль қабатын бүлдіретін бактерияларды өлтіреді екен. Демек, балаңыз күніне 50-60 грамм шоколад жесе, оның тісі мықты болып өсетіне сеніңіз дейді біздің келесі қонағымыз. Және шоколадтан тәтті әзірлеп берем деп келіп отыр екен. Кондитер Шырын Жәкенмен таныс болыңыздар. Шырын ханым, келіңіз. Қайырлы күн, Шырын, қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Жақсы. Түрлетсеңіз болады, келіңіз. Я, Шырын, қандай Шырын деген есіміңізде, көркіңізде, сондай ерекше. Шырын біздің бағдарламамызға бірінші рет, алғаш рет қатысайын деп отыр. Өзі сүйікті жар, ана деп айтуға болады, я, Шырынды? Алла қаласа. Шырын, біздің басқа қаладан келіп отырған жай бар, солай емес пе? Аха, мен Қарағанды облысы Жаңақан ауданынанмын. Сол жақтан келіп отырмын сіздерге. Қонаққа келдіңіз бе? Әлде бұйырса? Қонаққа келдіңіз. Аха. Әлде мына жаққа бұйырса қоныс аудардыңыз ба деп сұрайын деп отыр едім. Жоқ. 8-ші наурызға орай қонаққа келдім ұшаққа. Содан әлі қонақ болып жүрсіз. Қонақ болып жүрмін. Қалай Астана қаласы? Жақсы. Мен бұл жаққа 8 жыл бұрын келдім. Өсіп кеткен кәдімгідей үлкен қала болыпты. 8 жылдан кейін келдіңіз? 8 жылдан кейін келдім, аха. Әрине, Астанадан бір, басыңызға орамалыңыз тартай берсеңіз болады, бір ай бір, екі айдай қаладан шығып кетсең бір айдай, бір басқа жаңа ғимараттар, жаңа-жаңа үйлер салынып қалады. Өзімде таңғалам, сондықтан Астана күн сайын өсіп келеді, апта сайын өзгереді, бір ай сайын бір үлкен-үлкен жаңалықтарға тап боласың. Әрине, шүкір осындай қалада. Бас қаламызда өмір сүріп жүрген жандар қандай бақытты. Барлық ғимараттар әдемі. Енді Шырын, қолыңызға қолғабыңызды киіп алыңыз. Мен қарап отыр мына жерде тәтті печенье, шоколад. Алдымызда тұрған нелер? Сіз өзіңіз таныстырып өтіңіз? Мен бүгін сіздерге арнайы ең оңай әрі дәмді қол жетімді печенье үлгісін алып келдім. Бұл печенье әсіресе духовкаға ішінеңе пісіріп көрмеген жандарға десекте олады. Яғни бұны біз... Ерекшек жандарға ма? Оп, оңай! Ерекше жан. Бұны біз микроволновкаға, яғни қазақша қалай жүрді. Я, қысқа толқынды пешке. Қысқа толқынды пешке дайындаймыз. Бұл тез дайындалады, көп ұзақ уақытын керегі жоқ. Бастаймыз ә? Я, бірінші не қосамыз алдымен. Алдымызда тұрған нәрсе мынау түрлі түсті жасыл және сары болып тұрған не нәрсе өзі? Міне, бізде мында қарапайым печенье, жұмсақ. Осыналардың сатамыз. Бұл жерде бізде 16 печенье тұр. И бұның біз 8-ін аламыз. 8-ін бұл қатар-қатардан қоямыз. Және де бұзда бізде зефирлар тұр. Зефирлар бұл бізде ең жұмсағы. Ал енді қарап тұрым, Шырынаны біз керісінше бұлай тұрған жерден аударып қоямыз ба? Жоқ, қоямыз. Аударып қоямыз ба? Аха, аударып қоямыз. Яғни асты, сурет асында тұру керек. Міне, соған да мән бергеніміз жөн. Сосын? Суретін асына қоямыз. Және де мұн жерде біз мұндай печеньені сәндеуге арналған бояулар. Бұларды бірақ кейінен аламыз. Жақсы. Және де шоколад, қарапайым шоколад. Бұны біз алдын ала ертіп алдық мұны. Ең қарапайым арзан шоколадтарын алсақ болады. Осы жеткілікті бізде. Қазақстанда шоколадтар бар ғой, бізде кәдімгі қара шоколадтар, я? Соны ертеміз. Ештеңе қоспаймыз, сүтті де қосып керек емес. Осылай қою боп тұра береді. Сосын? Сосын мұны печеньені қатардан қоямыз, жоқ әлі жақпаймыз. Көмектесеміз сізге. 8 печенье қоямыз бұқа. 4, 5, 6, 7, 8. 8.
Бұны біз қазір мармеладтарды ортасына саламыз. Сосын бұны біз пешке... Зефир ма әлде мармелад па? Зефир. Зефир. Бұларды орталарына қойып, сосын кейінен үстіне жабыстырамыз. Түсінікті. Енді ортасына қояйық ендеше. Зефирларымызды. Үйде қандай болсын зефирлерді пайдалануға болады ғой? Қандай болсын тағы әртүрлі. Ой, нағыз кішкентай балаларға тәтті жейтін осындай бір десерт. Қазір үйдегі бар печеньеларды пайдаланамыз. Сосын келесі біздің жұмысымыз ол шоколад. Жоқ. Осыны біз қазір қысқа толқынды пешке қоямыз. Ерітеміз. Ерітеміз. Қоя берсеңіз болады, мына жаққа. Так, 30 секундқа қойық. 30 секунд бізге жеткілікті. Түсінікті. Мен осы ретте ақпарат айта өтейін. Көптеген жасөспірімдерде шоколадтың әсерінен безеу, бөртпелер пайда болады деген пікірлер бар. Бірақ бұл ғылыми нақтыланбаған. Керісінше, британдық оқымыстылар күніне қоңыр шоколадтың 1-2 түйірін қолдану, ағзаның қартаю үрдісін төмендетіп, әжімдердің пайда болуын тежейтінін дәлелдеген екен. Тағы да бір ақпарат, шоколадтың қан қысымына пайдасы бар. Ол мидың қызметін реттейтіні осы себептен болса керек дейді дәрігер мамандар. Сондықтан күнделікті түске дейін, түстің кезінде диет ұстап жүрген жандар жақсы біледі, кешке қарай шоколадқа аса құмар емес. Ал күндіз бір қара шоколад, қоңыр шоколад, сүтті шоколад дейді ғой, соны жеген дұрыс. Және де таңертең жылы су ішкен кезде міндетті түрде балмен, сосын кішкене таңға асқа бір шоколадпен, кішкентай ғана шаймен ішсе ол пайдалы. Мидың жақсы жұмыс жасауына көмектеседі. Көңілді көтереді. Иә, көңілді көтеретін 4-5 тағам түрі бар. Ол какао, осы шоколад, және де көк жасыл алма, және де балмұздақ. Сосын бесінші есіме түспей тұр. Осы бір 4-5 таған бар, әрқашанда қыз келіншекке де ер азаматқа да пайдалы. Күніне бір рет жеп тұрса өте жақсы. Міне қараңыз, осында шығар бізде. Бұл печеньені жаңағы үстіне жабыстырамыз әрқайсысын. Міне қараңыздаршы, зефир еріді, қараңыздар. Енді соны... жабыстырамыз. Печеньенің ішіне жабыстырамыз, міне. Отыз секундқа қойсаңыз жетіп жатыр екен. Сосын келесі біздің жұмысымыз шоколад, иә? Иә, шоколад қойып сәндейміз. Міне, егер де сіздердің үйлеріңізге күтпей қалған қонақ келсе, қонақ кеп қалса, осындай тез дәмді бірдеме дайындап жүргіңіз келсе, таңғалдырыңыз келсе, осындай тезірек дайындап ұстауға болады. Енді біздің қазақтарға, біздің еліміздегі жандарға қонақ, айтып келу деген қазір заман емес деп ойлаймын. Білмеймін, әсіресе ауылдық жақта, білмеймін, қазір қалада хабарласады ғой, үйдесің ба, үйдемессің ба, кешке үйде боласың ба, барайын деп едім деп. Бізде жанарқада енді жиі келеді қонақтар. Иә, біздің... біз әрдайым дайын отырамыз, күтіп отырамыз. Дастархан жиналмайды. Дастархан жиналмайды, аға, бізде әрқашан күтіп отырамыз, бізде апалар, ата-әжелер жиі келіп қалады. Олар хабарласпайды. Таңертеңнен кешке дейін, сағат келгісі келген уақытта келе алады. Келеді, аға, біз оларды күте отырамыз, қуана-қуана. Біз сол отбасында сондай тәрбиеде өскенбіз, қандай бақытты. Иә. Енді келесі біздің... Міне бізде шоколад. Шоколадқа біз қазір печеньені маламыз. Иә, батырақ. Өйткені сіздер жақсы білесіздер ғой, мына біздің Германияда... басқа бір мемлекеттерде көп айтпай қояйын барлығын, оларда тіпті туған туысқандары, анасы егер де ойда жоқта келіп қалса шырын, оған тамақ дайындалмайды. Оған тек қана шай беріп шығарып салуы мүмкін. Оған арнайы ыстық тамақ дайындалмайды, өйткені алдын ала хат жібереді қонаққа келу үшін. Құдайға шүкір, біз ондай деңгейге жетпей ақ қояйық.
иә, хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Алло, қайырлы күн. Алло, саламатсыз ба? Иә, саламатсыз ба? Тікелей эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Ішіне дүйсерден басқа не қосуға болады? Сіз тәтті жақсы көресіз ау деймін, иә? Тәтті жақсы көретін жансыз ба? Иә, иә, жақсы көремін. Біздің жасап жатқан тақырыбымыз ұнап жатыр ма? Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Зефирдан басқа дейді Шырын, не қосуға болады, қалай білесіз? Зефирдан басқа бұнда, бұнда бізге не қосуға болады? Еритін шоколадтың өзінде. Аха, шоколадтың өзінде қосуға болады, аха. Шоколадқа малып, егер дейде кәмпит бірдемелер жатса, шоколад, тұтас шоколад болмай. Және тосап, варенье. Неге қоспасқа? Варенье бар ғой неше түрлі. Құлпынай болсын, малина болсын, қарақаттың болсын, және де алманың болсын вареньесін. Яғни тосабын ортасына жағаңыз, жақсаңыз. Не болмаса творог, ірімшік, тағда не болды? Неше түрлі бал, үйдегі тұрған балдарды да жағып, осы печеньенің ортасына сыртын шоколадпен көмкерсе болады. Енді сыртын сосын әртүрлі қазір түрлі түсті жаңағыдай себетін бояулар, әртүрлі бояулар бар, жаңағыдай тамаққа арналған бояуларды да қоссақ болады. Балаларға жаңағыдай жеп қоюына ыңғайлы болу үшін. Орехтер нетуге болады, бетіне себуге болады. Менің ойымша бетіне тек қана жақсаңыз әдемі көрінетін сияқты, қалай ойлайсыз Шырын? Бетіне ғана жағайын ба? Иә, бетіне ғана жағып қойыңыз. Өйткені менің ойымша неге десеңіз, біз сияқты қолғаппен келген қонақ отырмайды ғой. Олардың қолында ештеңе болмайды. Сондықтан қолдары жұғып қалмас үшін. Жоқ, бұл шоколад қатады ғой біраз уақыттан кейін. Қатқанда жұғып қалмайды ма соның өзінде? Жоқ, жұғылмайды. Бұл қатады. Міне қараңызшы, тек қана осы бетіне ғана жағып қойсақ, біз осының өзі де шоколадта калория көп қой. Сондықтан бұның өзі тәтті, зефирдің өзі тәтті, қатты болғандықтан тек қана бетіне ғана жақсаңы жеткілікті сияқты. Сосын бетіне сәл ғана мұна... Аха, сән деуіштер. Сеу жібереміз. Кокос ұнтағы, аха бұл? Міне қараңыздаршы, сонда қандай керемет ерекше десерт болып шыға келді. Ерекше. Я, мен осы ретте тағы да бір ақпарат айта өтейін. Зефир жүйке жүйесін қалыпқа келтіретін бірден бір тіске басар. Ертеректе британдық дәрігерлер оны балалар мен қарт адамдарға дәрі ретінде жазып отырған. Себебі оның құрамындағы желатин ағзаны бактериялардан қорғап, иммунитетін көтереді екен. Сондықтан болар жеміс жидектер шырынынан әзірленген зефирдің түрлері күні бүгінге дейін шығыс елдерінде дәріханаларға ғана сатылады екен. Ал енді біздің осы денсаулыққа пайдалы шоколад, қара шоколад, әрине барлық нәрсені өзінің орнымен қолданған дұрыс. Шоколад денсаулыққа пайда екен деп, оны сіздер жақсы білесіздер ғой, таңертеңнен кешке дейін нан сияқты жей беру ол дұрыс емес, түсінік. Міне, соңғысы. Сіз дұрыс істедіңіз, бетіне ғана сепкеніңіз жақсы болды. Нанның кішкене бетіне себейін, иә? Аха. Жартысынан наны, жартысынан ананы себейік. Мен шахмат тәріздес қылайын. Аха. Оңай болу үшін. Тамаша болды. Міне, біздің печеньемізді дайын болды. Қараңыздар, құрметті көрермендер. Біздің Шырынның жасаған осындай тез арада пешке салмайтын, пісірмейтін осындай десерт дайын болып шықты. Әдемі емес пе, иә? Көп-көп рахмет сізге, Шырын. Сізге де рахмет. Барлық жақсылықты тілеймін. Рахмет. Осы әдемі болып жүре беріңіз. Рахмет. Жаңарқадағы ағайындарға сәлем айта барыңыз. Рахмет. Сәлден соң балаларға арналған орындық түрлерін таңдаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Арнадан алыстамаймыз.
Иә, құрметті көрермендер, бұл «Бірге таңдаймыз» бағдарламасы. Біз сіздермен әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Баланы дұрыс отыруға көп атана тек мектепке барар алдында үйрете бастайды екен. Негізі бұл істі 4 жастан, яғни баланың бел омыртқасы қатайып, отыруға толық бейімделген кезден қолға алу керек. Және баланың дене бітімі дұрыс қалыптасу үшін оны дұрыс орындыққа отырғызу маңызды, дейді біздің келесі қонағымыз. Таныс болыңыздар. Біздің келесі қонағымыз өзінің балапанымен келіп отыр екен. Аида Рахатованы шақырайық. Аида ханым, келіңіз. Саламатсыздар ма? Қайырлы күн. Қайырлы күн. Қош келдіңіз. Көрлетсеңіз болады. Көңілгейіңіз қалай? Өте керемет. Қызыңыздың есімі? Дария. Дария, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе, Дария ханым? Ой, ханшайым бізде Дария есімді. Сүйкімді, шашын қандай әдемі қылып өрген. Көйлегі қандай әдемі. Шығып көрсетеміз, Дария. Орнымыздан тұрамыз. Көйлегімізді келе ғой. Мына жерге келе ғой. Біздің кішкентай қонағымыз келіп отыр. Айналып, нағыз ханшайымдар сияқты. Айналып көрсетеміз. Тамаша, Дария. Отырсаң болады. Келе ғой. Келе отыра ғой. Дарияның жасы нешеде? 6. 6-да. Мектепке барасың биылдан бастап, иә? Бірінші сыныпқа барасыз. Биыл бірінші сыныпқа барады. Мен осы орындықтар туралы айта кетейін деп тұрмын. Қазіргі мына бүгін әдем болып тұрсыз. Өте рахмет. Өзіңізде гүл де құлпырып, қазір көктемнің әсер етіп жатыр. Елдің қыздарының барлығы керемет. Елдің қызы қандай керемет деп қызыңшы. Иә, шын мәнісінде көктем барлық қыздарға, мынау әйелдерге әсер етпей қоймайды. Әрқашанда біздің жүрегімізде көктем болсын. Көңіліміз көктем болып жүрсін, иә? Құлпырып жүре беріңіз сізде осылай. Әлем бақытқа толы болады деп ойлаймын мен үшін. Иә, Аида, сіздің екі бірдей кішкентай балапаныңыз бар. Иә, екінші менің 7 айлық. Сол осы орындықтар туралы айта кетейін. Негізі қазіргі кезде осындай орындықтар негізі 6 айдан 2 жасқа дейін қолданамыз. Бұл орындықтар негізі екі түрлі болып бөлінеді, яғни пластикалық және ағаш орындық деп. Негізінен алатын болсақ, пластикалық орындықтар негізінен өте ыңғайлы. Мынандай клеончты дейміз ғой, сырт су сіңірмейді. Яғни бұлар бала бұл енді тамақ ішеді, әртүрлі нәрселерді жейді, сондықтан наған бірдеңе тамып кетеді, су тамып кетеді, әртүрлі тамақтар түсіп қалады. Сол кезде оны аламыз да дымқыл шүберекпен кірін сүртіп аламыз. Және де клеонка болса. Клеонка болса. Ал ағаш орындықтардікі ондай мынандай клеонка болмайды, олардікі мата түрінде. Олар өздеріне сіңіріп алады, жуғанға да ыңғайсыз, яғни олар жуылмайды да. Бірден сіңіп кетеді, кір болып, негізінен оларды кеңес бермеймін ондай алуға. Айда, мынандай сұрақ туындап тұр осы ретте, клеонка деп айтып жатырсың ғой. Баланы клеонка білесі терлетеді. Терлетеді. Терлетеді, бірақында оның жеріне, отыратын жеріне кішкентай өзінің ыңғайлы бөстек дейміз, кішкентай пеленкаларын болмаса алып төсеп қоя салсаңыздар, ол деген бала өте көп отыруға да өздері шыдамайды ғой. Сондықтан бір сағат, жарты сағат, ол кезде ол қатты терле қоймайды. Және де осы орындықты алып, тамақ ішеді өздерінің мына жеріне қойылатын стакандарын, ыдыстарын қояды. Содан жеп болғасын оны алып, былайынан жуып тастауымызға болады. Содан кейін мына жеріне ойыншықтарын алып қойып қойсақ, өте ыңғайлы негізі. Содан кейін олардың ең бірінші тағы да мән беретініміз қауіпсіздігі. Қауіпсіздігін қамтамасыз етуіміз керек. Мына жерін қосып, алдынан бала отырғанда тағып қойсақ, бала былай құлап кетпейді, ары қарай қорықпай отырғыза береміз. Менің және сізге бір айтайын дегенім, мына жерде ойыншық дедіңіз ғой. Керісінше, ойыншықтан бұрын бала ойыншықты ойнайтын жерінде ойнайды. Ал тамақ ішетін жерінде мынаның алдында бір ыстық өзінің бір тамақтарын жеп алады. Иә, пюреларын езіп езіп мына жерде оны жуып алып кетеміз де, келесі бізде мына жерге басқа екінші тамақты қойсақ болады, иә? Болады, иә. Сонда үстелінің өзі таза, және кішкентайынан бала тазалыққа да үйренеді. Және де осындай стульчиктарымыз негізінен әр түрлі жасыл,
көзге жағымды түс болу керек. Сонда, яғни, психологтар да айтады ғой, баланың тәбет ашылады деп, соғанда негізі көңіл бөлгендеріңіз жақсы. Және де бұл стульчиктер бір жағынан бала енді тамақ ішіп отырып та ұйықтап қалады ғой, кейбір сол кездерде, мысалы, оны алып былайынан түсіріп қойып, жатқызып қойыңызға да болады. Бел ауырып қалмасын. Айды осы өте хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Сосын ары қарай жалғастырамыз. Алло, қайырлы күн. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Тікелей эфирдесіз, бірге таңдаймыз. Саламатсыздар ма? Сіздерді өтіп кеткен 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күнімен құттықтаймын. Рахмет, мереке жалғасуда. Мен сіздерге Талғар қаласынан хабарласып тұрмын. Есіміңіз кім? Менің сұрағым, ана кішкентай балаларға арналған, жаңа айтып отырсыздар ғой, крионка түрінде деп, ол жаңағы шүберек түрінде, материал түрінде болады ма? Негізінен болады, ағаштан жасалған түрлері негізінен материалмен болады, бірақ олар негізінен ыңғайсыз. Неге? Себепті олар былай, мыналар кленкалар алынады ғой, мысалы, алып, мынаны жууларыңызға болады, мына былай көрсетіп кетейін. Ал матамен олар негізінен осы стульчиктарға жабысып тұрады, оны алып жууға өте ыңғайсыз болып келеді. Және де оған бірдеңе төгіліп қалса, оларды, яғни, кебуде ұзақ, яғни, және де оның ізі де қалып қалады, жаман болып, түрі де кетіп қалады да. Ал мыналарды сіз алып, сүртіп, дымқыл тряпкамен сүртіп тастасаңыздар, одан шүберекпен ештеңе де қалмайды. Ал айына бір рет негізінен тазалық үшін бұларды содамен міндетті түрде жуып, айналасын тазалап тұру керек, ас содасымен тазалап тұру керек. Және де осы орындықтар бір жақсы, өздеріңіз столға жақындатқыларыңыз келсе, науын алып, ас ішетін орындықтың қасына былайынан қойып қойсаңыздар, бала қастарыңызда кішкене өскен кезде үстінде өздерін үлкен адамша сезініп отырады. Қандай керемет. Аха, және де осы стульчиктар негізінен орындықтар. Аха, орындықтар. Мына жерін былай көтерсеңіздер де болады, яғни ыңғайлы, баланың аяғы салбырап тұрмайды. Мынандай енді 6 айдан басқа ашқан балалар енді отырып бастайды ғой. Сол кезде осын көтеріп қойсаңыздар да ыңғайлы, мынауын түсіріп істеп қойсаңыздар да болады. Осындай орындықтар алам деп отырған ата-аналар, сіздердің құлақтарыңызға алтын сырға, нағыз балаларға ыңғайлы, тамақ ішуге ыңғайлы, отырғанда, ұйықтағанда ыңғайлы, өте барлық жағынан сапалы, пайдалы орындықтарды таңдап жатқан жайымыз бар. Негізі, және де оны былайынан нәжерлерін алып, былай түсіріп қойсаңыздар, яғни теледидар көргенде болмаса, сондай ойын атқан кезде, осылай негізі науын алып тастап, мына белбеуін тағып қойып, ойнатсаңыздар, және тоже өте ыңғайлы болып келеді негізінен осындай. Сіздің балаларыңыздың барлығы осындай орындықта тұрды ма? Менің, иә, қыздарыңыз? Нақ, үлкен қызыма алғам, содан екіншісіне қалды енді. Қазір негізінде бірінші балаға солай алып қойсаңыздар, қымбатын, аямай ақшасын тұра береді екен. Ал егер сын қалмай, сын байды да, ыңғайлы, жинап қойуға да болады. Жинап қойып, бір шетке қойып қойсаңыз. Екінші, төртінші балаларға жалғаса береді. Кейін енді біраз уақыттан кейін немерелер пайдаланады, содан кейін ары қаратай атадан жаңағыдай балаға мұра болып жалғаса береді. Шын мәнісінде сол ғой, қайта-қайта қаражат жұмсаудың қажеті жоқ. Әрине, әр балаға әр дүние алғың келеді. Дей тұрғанмен енді бала болғаннан кейін уақыт тез өтіп кетеді ғой. Тез өтіп кетеді, оны қайта-қайта алып, үйдің ішінен орын ала бергеннің қажеті қанша. Оның үстіне біз екі бөлмеліден кейін қазақ өз сондаймыз ғой, көп халықпыз, көбейгенді жақсы көреміз. Үш бөлмелі, үш бөлмелінен төрт бөлмеліге көшеміз. Көшкен кезде де ыңғайлы. Ыңғайлы, нан алып, жинап қоя саласыздар, бір шетке нан барлығы жиналып қалады. Ал енді нан айтатын болсақ, мынау кішкене одан арзанырақ түрі, яғни бұл не, бірақ мынау қатты олқысап жатпайды. Былай кішкене былай ғана жатады. Шалқаяды. Шалқаяды тек. Былай көтеріледі. Бұны да былай. Бұны астында, мынандай салып қоятын. Бұның ыңғайлысы, осыған салып қоясыз. Бір енді керек заттарыңызды салып, мында қойып қойсаңыздар болады. Мынау да алынып, бұл да сол сияқты. Қосымша, иә. Алып, тазалап қойсаңыздар. Шешіледі ма? Мынау да шешіледі, иә. Үстеліп? Шешіліп, былай бұны да негізінен столға, иә.
қастарына. Бұл алынбайды негізі, осылай тұрады. Негізі кішкене сонысы. Қиындау дейсі. Қиындау, иә. Жақсы, түсінікті. Осы ретте ақпарат айта өтейін. Бала мазасызданып жылай бастаса, оны алдыңызға алып отырыңыз. Бүгінше кез келген сәбиді тез тынышталдыратын бірден бір әдіс осы дейді педиатрлар. Сондай ақ баланы орындықта отырғызып тамақтандыру өте пайдалы. Ішек қарын жұмысын реттеп, тамақ ағзаға тез сіңеді. Тағы бір ақпарат, орындықта 2 сағаттан артық отыруға болмайды. Өйткені саусақ ұштары тоңып, баланың жүрегі қысылуы мүмкін. Және де белі ауырады. Оны өздеріңіз енді аналар жақсы біледі ғой. Көп отырған кезде құйрықтары ауырады дейді. Құйымшақтарына кесірін тигізеді. Сондықтан әрине 1-2 сағаттан артық отырмағаның үшін. Және де бірдеңе айтып кетейін, осындай негізі орындықтар таңдаған кезде олар дөңгелектеніп келгені негізі дұрыс болады. Доғал. Доғал. Қауіпсіздігі үшін. Және де ыңғайлы бір жағынан кейін бала өскенде үшбұрыш болып тұрса, бастарында соғып алу мүмкін. Қабыласа көрімен бар, тыңдайық. Сосы біздің қызымызға, кішкентай келген қаншайымға көшеміз. Алло, қайырлы күн. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз. Мен құбылды жақтан звондап тұрдым. Менің балам 1,5 жаста. Ол неше жасқа дейін отыруға болады мына кроватьке? Сосын бағасы қанша екен? Ұл ма, қыз бала ма? Қыз. Қыз бала. Орындықтар негізінен жаңа айтқандай 6 айдан бастап 2 жасқа дейін қолдануға болады. 2 жастан бастап бала өз бетінше ойнап, активный болады ғой. Содан кейін мынандай орындықтарды алып қоюымызға болады. Негізінен орындық алғанда оның міндетті түрде арқасы болу керек. Арқасы, яғни құламасы үшін, және де оның нық тұруы қажет. Сол кезде негізінен осындай көңіл бөлгеніміз зор. Баланың қызымыздың есімі Дария. Дария. Дария, сен не істеп жатырсың, не салып жатырсың? Сандар. Сандар, мынау қандай сан? Біреу. Мынау қандай сан? Төрт. Мынау қандай сан? Жеті. Мынау қандай сан? Он. Мынау? 23. Ой, қандай тамаша. Мына сан қандай? 17. Сен нешеге дейін санау білесің? Бірден? Нешеге дейін санайсың? Бірден 99. 99-ға дейін санау білет. Жаным сол. Мектепке дайын біз. Биыл бұйырса мектепке барамыз. Арнайы қосымша сабақтарға барып жүрсіздер ма? Қосымша дегенде арнайы үйірмелерге барамыз. Шахматқа, менталды арифметика дейміз ғой, баланың ойын қалыптастырады, логикасын жақсы ойлауға көмектеседі, және миын память дейміз ғой, соны жақсартады дейді. Арнайы курстарға барудасыздар. Сурет сала алатын сияқты. Өте керемет біздің Дария. Сабаққа дайын, бұйырса бірінші сыныпқа барады екен. Жолы ашық болсын деп тілек айтқым келеді. Иә, аман жүрсін. Көп-көп рахмет сіздерге. Аида, орындықтар туралы, балалардың кішкентай арналған үстелдері туралы айтып өттік. Енді мына жерде қарап отырмын. Мына орындықты айттыңыз. Енді мына орындық жай енді осы ойынға арналған орындық негізінен. Бұндай да көп. Келіңіз мына жаққа. Отырмайды балалар. Тек мынандай әртүрлі жүгіріп жүріп, сол кезде отырғанға болмаса, көп отыруға болмайды, себебі бұның артқасы жоқ. Айбайсызда құлап кетсе, яғни бір жерін ауыртып алуы мүмкін. Сондықтан негізінен барынша арқасы бар орындықтарды таңдаған абзал. Аман жүріңіз. Балаларыңыз аман болсын. Отбасыңызға тек қана жақсылық тілеймін, Аида. Рахмет. Әдем болып жүріңіз осылай. Көп-көп рахмет. Біз сәлден соң ноутбукты үйде жөндеу әдістерін бірге үйренеміз. Арнадан алыстамаймыз. Қазір бізде жарнама. Я құрметті көрермендер, бұл еліміздегі ең пайдалы бағдарлама «Бірге таңдаймыз». Біз сіздермен күнделікті тікелей эфирдеміз. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Кез келген ноутбуктың 6 ай сайын
системалық жүйесін жаңартып отыру маңызды. Сонда ол ұзаққа жарайды екен. Бұл техниканың тез бұзылуының бірден бір себебі оның күтімін білмеу салдарынан дейді біздің келесі қонағымыз. Ендеше, дәл қазір компьютерге қатысты сұрақтар мазалаған болса, хабарласып маманнан кеңес алуға зор мүмкіндік туып тұр. Хабарласыңыздар, Абылайхан жақсылықты шақырайын. Абылайхан, келіңіз. Қайырлы күн, Абылайхан. Иә, сәлеметсіз. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Көңіліңіз қалай? Көңілім керемет. Абылайхан, бірінші рет алғаш рет біздің бағдарламамызға қатысып отыр, иә? Бұрын соңда сіз келмегенсіз. Жоқ, бірінші рет болса. Бірінші рет. Абылайхан, сіз осы жұмысыңыз осы ноутбукпен тығыз байланысты ма? Иә, осы ноутбукты қалай күту, осы ноутбуктың бұзылған кезінде және де қандай қатып қалады, сол кездерде осыларды жөндеу және де программа болады. Программистсіз ғой. Иә, программист. Осы ноутбуктерде ноутбук арқылы жаңа бір заттарды ойлап табу, электроника жағынан осы жақта мен мамандығым. Айтишник, программист. Электроника. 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 Қанша жыл болды қызмет етіп келгеніңізге? Көп болмады. Бір жыл. Бір жылдай. Иә, оға дейін мен оқығам. Қазір кезде сұранысқа ие ма? Көп па? Сұранысқа, ең жоғары сұранысқа ие мамандықтардың бірі осы IT мамандығы. IT мамандығы кез келген жерде керек. Оқуда да, ғылымда да, және де жұмыс бабында да кез келген жерде. Кеңседе де. Иә, кеңседе де. Үйде. Иә, үйде де. Барлық жерде осы IT мамандығын қызметі талаптарын керек болады. Тек қана ноутбук па, әлде қазіргі смартфон, жаңа айтып отыр ғой, iPad, iPod, сондай сияқты дүниелерді жөндейсіз ба? Оларды, барлығы электроникалар бір-біріне ұқсағандықтан, оларды жөндеулері бір-біріне ұқсастырып келеді. Кез келген біреулері алып келеді, мысалға қатты қызыды дейді, және де біреулердікі экран істемей қалады, біреулерінде интернет желісіне қосылмай қалады. Сол кезде олардың нелеріне, қандай мәселесіне байланысты оларды жөндеуге береміз. Абылайхан, енді несін өзгертіп қояйық, фонын өзгертейік. Сіз басқа фонды қойсаңыз. Иә, мына жерде енді қазір жұмысты бастайық. Кейде шын мәнісінде ноутбук бізде қатып қалады. Иә. Қатып қалу себептері. Фонын өзгертіңізші. Ноутбуктардың қатып қалу себептері ол өте көп болып келеді. Олардың ішіндегі біз жады болады. Жадтарында С және Д дисктері болады. Сол екі дисктері С дискісі толған кезінде, оларда керек емес программалар және де вирустар кірген кезінде ноутбуктың қатып қалуы өте көп байқалады. Олардың вирусты кірген біз сонда қатқаннан байқаймыз ба? Иә, қатқаннан вирусты кірген білуге болады. Олардың қатуы қатқан кезінде ол тек қана вирустан емес, оның ішінде шаң тозаң кірген кезінде оны тазалап тұру керек ноутбукты. Және де ішінде керек емес заттарымыз болса, бағдарламаларымыз болса, киноларымыз болса, олардың барлығын өшіріп тастап, немесе қазіргі таңда онлайн нелер бар, дисктер бар интернетте, соларға жүктеп қойсақ, барлығын ол ноутбугымызға зиян келтірмейді. Жақсы, жаңа ғана бір WhatsApp-тан сұрақ келді. Біздің бір көрерменіміздің ноутбугы басында қосылған кезде қызыл түсті болып кетеді екен. Қатып қалады, қызыл түсті болып кетеді, кейін біраздан кейін қайтадан орнына келеді дейді. Ол неліктен? Ол ондай болуының себебі ноутбуктың ішіндегі керек емес бағдарламалары болуы мүмкін, және де ол интернет желісіне көп қосылған болуы мүмкін. Интернет желісіне қосқан кезде олардан кино немесе белгілі бір заттарды өзімізге жазып аламыз ғой. Жазып алған кезде олармен бірге қазіргі таңда вирустар бірге бізге тартып алады. Оны біз байқалмаймыз да. Сол кезде ол ноутбуктың жұмыс жасауына және де қосылуларына өте қатты кедергі жасайды қазіргі таңда. Ал енді Абылайхан, мынадай сұрақ. Сіз өзіңіз күнделікті қандай проблемалармен кездесесіз? Ноутбукты көбінесе суы, яғни температурасы өте жоғарылап кетеді. Сондай байқалады. Қызып кетеді? Иә, қызып кетеді. Олардың себептері өте көп. Мысалға айта кететін болсақ, олардың біз ноутбукты кез келген жерде қолдана аламыз.
яғни ол тоққа жалғанбай алып жүре аламыз. Бірақ оны біз жұмсақ жерге қойып қолдануымыз керек емес. Өйткені бұл жерде өзінің ішінде кулер деген аппараты болады. Мына жерінде ыстық ауаны шығарады. Бұл ыстық ауаны шығарған кезінде осы жұмсақ жерге қоямыз да, осы ыстық ауа шығаратын жері жабылып қалады. Көрпенің үстіне, кілемдердің үстіне. Иә, сол кезде жатып кино көресің немесе мына отыруға ернесің, сол кезде ол мына жер жабылып қалады, сеткасы. Сол кезде ол ыстық ауа ішіне жиналып қалады. Сол кезде температурасы өте жоғарылап кетеді ноутбуктың ішіндегі. Сол себепті оны үстелдің үстінде немесе мысалға үлкен программалармен, үш өлшемді бағдарламалармен жұмыс жасаған кезімізде біз оны астына кулер деген арнайы аппарат болады. Соны ноутбуктың астына қойылады ол. Сол кезде қойған кезімізде ол температураны мүлдем жоғарылатпайды. Қалай деп аталады дейсіз? Кулер деп. Кулер? Да. Кулер деген аппарат. Яғни ол ыстықты жаңағыдай үстіне ұстап тұрады. Астында вентиляторлар болады, сол арқылы ноутбуктың температурасын жоғарылап кетуіне кедергі болады. Ол барлық смартфондарға пайдалы ма, әлде тек қана ноутбуктың астына қойылады? Ол ноутбуктың астына қойылады. Түсінікті. Хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Алло, қайырлы күн. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Я, тыңдап тұрмыз. Сұрақ қояйын деген едім ноутбук жайлы. Иә, қандай сұрақ? Экраны қосқанда экраны полоска болып кетеді. Полоска болып, сосын барып қосылады. Одан кейін батарейкасы қызып кетеді. Басында не болып кетеді дейсіз? Экраны полоска болады. Сызықтар. Аха, сызықтар. Одан кейін замикать етіп барып қосылады. Түсінікті. Рахмет сұрағыңызға. Жақсы. Бұл мысалға ноутбуктың жұмыс жасауына кедергі болатын физикалық және де ішіндегі бағдарламалардың екі жақты ноутбук бұзылуы мүмкін. Сол себепті бұл физикалық жағынан болған болуы мүмкін. Сіз ноутбукты экраны ол өте әлсіз болып келеді. Ол үстіне бірдеңе басылып қалған жағдайда немесе оған бір қатты соққы тиген кезінде экран зақымданады. Ол өте нәзік болғандықтан ол зақым келген болуы мүмкін. Оны арнайы мамандарға көрсетсеңіз, ол сізге қиналмай оны аз уақыт ішінде жөндеп бере алады. Яғни жөндеуге келеді. Иә, жөндеуге келеді ол. Одан соң температурасы қызып кетеді деген, ол сол сізді бір ноутбук алған кезде бір жыл немесе бір жарым жылдың ішінде оны термопласт құйып қою керек. Ішіне оны термопласт деген ішіне кулерге қойылады. Соны тазартып тұру керек. Оны арнайы маманға берсеңіз, ол да жасап бере алады. Ол температураны ноутбукпен, ноутбуктың ішінде пластинка болады. Пластинка мен ішіндегі кулердің арасында шаң тозаң пайда болады. Соны тазалап тұру керек. Ол сіз қалай қолдансаңыз да, екі жылдың ішінде ол ішіне шаң тозаң пайда болады. Соны тазалаған кезінде ноутбуктың кедергі дауыстар да шықпайды, және де ысуы да тез кетеді. Абылай ханым, мынандай сұрақ келді WhatsApp-тан. Бір көрерменіміздің ноутбугі суға түсіп кеткен екен. Қайтадан қалыпқа келуге бола ма, болмай ма дейді, қалай білесіз? Оны бірден айтуға келмейді, бірақ оны қарау керек. Оны ішіндегі ол ноутбук өз сөніп тұрған болса, суға түскен кезінде оған өте қатты зақым келмеуі мүмкін. Ал бірақ ол қосылып тұрған болса, ішіндегі процессорларда тоқ жүріп жатады. Ал тоқ бір-бірін тоққа су тиген кезде ол микропроцессорда замикание пайда болады. Замикание болған кезде ол жерде ноутбуктың ішіндегі құрылғылары күйіп кеткен болуы мүмкін. Бірақ оның барлық жері бірден күймеген болуы да мүмкін. Оны ауыстыруға келет негізі. Оған ашып маманға көрсету керек оны. Енді сұрақтар өте көп келіп жатыр. Әлеуметтік желіге байланыс нөмірімізге хабарласып жатқан жандар өте көп. Дейтұрған мен хабарласыңыздар. 55-37-76 біздің нөміріміз. Кейде, Абылайхан, өзімнің ноутбугымның, мен түсінбеймін, дауысы бірде шығады да, жақсы шығып тұрады. Кейде дауысы мүлдем жоқ болып кетеді. Мен әлде дұрыс бірдеңені баспадым ба, неліктен болуы мүмкін? Кино көрген кезде, не болмаса бір дисктерді қосқан кезде, бір флешкаларды салған кезде. Иә, ол ондай жағдайларда кездеседі. Себебі ноутбук интернетке жалғанған сіздікі. Оны сіз интернеттен кино көресіз ғой. Сол кезде интернеттен кино көрген кезде оған вирустар кіруі мүмкін. Және де сіздің драйвер деген болады. Драйвер дегеніміз ноутбуктың ішіндегі процессор мен ішіндегі құрылғылар болады. Экран, колонка бар ғой. Солардың арасында бір-біріне байланыстырады екеуін жұмыс жасауына. Сол драйвері сізде жаңа драйверді орнату керек сияқты. Оны
обновление келеді, қайта орнату, сол арқылы интернеттің жаңасын жүктеп алсаңыз, ол сіздің қорғайтын болады. Иә, қорғайды. Иә, ол дауысы бір қалыпты шығатын болады сосын. Түсінікті, солай жасайтын болам. Көп рахмет сізге, Абылайхан. Біраз, әрине, 15 минут жеткіліксіз. Ол үшін таңертеңнен кешке дейін осы ноутбуктың қыр-сырын туралы айтуға болатын сияқты. Енді дейтұрғанмен сізге біз барынша ақпарат беруге тырыстық. Абылайхан, сізге көп-көп рахмет. Алдағы уақытта тағы да тікелей эфирге келіп, осы жайында басқа жағынан айтып өтетін боларыз. Әрине келем. Жақсы, көп рахмет. Құрметті көрермен, бұл пайдалы кеңестерді kastrk.kz сайтынан қайталап тамашалай аласыздар. Ал дәл қазір арнада Бозторғай телехикаясы, одан кейін Әйел бақыты бағдарламасы. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Келесі аптада кездескенше аман-есен болайық. Біз сіздерді жақсы көреміз. Сау болыңыздар.